елімізде жүргізіліп жатқан сот реформасының кемшін тұстары бар. Айталық, судьялар жәбірленген жаққа төленетін моральдық шығын көлемін аз мөлшерде тағайындайды. Осы мәселелер Қарағанды қаласында әділ шешім тиімділігін арттырудағы соттар қызметін мамандандырудың құралы тақырыбында өткен ғылыми тәжірибелік конференцияда көтерді. Жиында бұдан басқа да сот саласындағы өзекті мәселелер талқыланды. Қарағанды облысындағы мамандандырылған ауданаралық экономикалық соттың құрылғанына 10 жыл толуына арналған шараға облыстың белді заңгерлері, кәсіпкерлер мен мемлекеттік органдардың өкілдері қатысып, өзара ой-пікірлерімен бөлісті. Айта кетсек, Қарағанды облыстық экономикалық соты 2001 жылы президент жарлығымен пилоттық жоба ретінде құрылған болатын. Содан бері ол нәтижелі жұмыс істеп келеді. Алғашында экономикалық сотта эксперимент тәжірибе ретінде Алматы мен Қарағанды қаласында құрылған болатын. Сол тәжірибе өзінің оң жемісін беріп, бүгінгі күнде еліміздің барлық облыстық орталықтарында осындай мамандандырылған экономикалық соттар ашылып, бүгінгі күнде жұмыс жасап жатыр.